Қыз күнлері қарға толып тұрған жерлерде кім жүйері күртіп пісіреді? Әлбетте, мен пісіремен. Көпшілік онша бармайтын Ташкентке ең жақын Паркент тұманында жайласқан таулықлар жерге жүре басладық. Жолда Паркент базарына кіріп, жүйері күртікке керекли нәрселерін әммесін алып базарладық. Паркентке баратырғанда жолда Хазраты Али мешітке де зияратқа кіріп шықтық. Ол жерде көп қызықларды көріп, жүйері күртік пісіруге жүдә сұлу жерлерді таудық. Бүгін мен бірінші мәрте өзім жүйері күртік пісіре жақпан. Соның үшін жолда Паркент базарына кіріп, продукты алуға келдік. Жүрің, жүйері күртікке базарлаймыз. Бұл Мадор самсаның бір қилысы. Негізі бұл көк самса, Сукоктың Паркенттің ең белгілі Мадор самсасы. Бірақ қазір қыс болған үшін Мадор өспейді. Соның сымалық деген шөп болады. Мадордың бір қилысы деп айтса да болады. Қазір жеп көреміз. Бірінші мәрте азанда сымалық жеп көре жақпан. О май гад, бұл қандай ароматлы самса енді. Вау. Расын айтсам, Мадордан мазалы. Әлбетте жеп көрің, егер Паркентке кеп қыста, осы базардың ішінде сымалық деген шөптен қылынған самса обязательно жеп көрің. Ілтімаз бұл ең мазалы самсалардың бірі деп ойлаймын. Бірінші мәрте жеп көрім. Ішінде тек қана сымалық пенен пияз бар болған. Ал менің Паркенттің адамларына ұқсап азаннан көк самсаны жеп алдым. Хазеттім расын айтсам. Енді біздер азыз базар істейміз. Себебі біздер бүгін жүйері күртік пісіреміз. Кеттік. Мында мынау сымалық деген шөп бағаны самсаның ішінде жеген. Негізі мен бірінші мәрте көруім. Бізде Қарақалпақта ондай жоқ, қам жемейміз. Мен білуім бойынша. Бірақ бірінші мәрте жеп көргенім маған ұнады. Соның үшін есіңізде қалсын. Бұны алып өзіңізден пиязбен пісіріп жесеңіз, самсаға салсаңыз зор болады. Бізге кеттік дальше. Бізге сабзы керек еді, картошка и пияз бар ма? Аха, қараң. Так, жүйері күртікке қызыл салынатын еді, я сары еді. Давайте араластырамыз. Мәнге аралаштыр берейін бір кило. Аралаш. Бұдан ярым кило и пияздан бір кило. Нет пұл болды? 14 мың. Наның хаммесі 14 мың болды. Енді біздер ұнға майег алуымыз керек. Дұз и подсолнечное масло. Еще салфетка. Аға біздер қазір бір көшеде ауқат пісер жақпыз. Бослау жерін берес бі көштің? Так, мына бослаума деп ойлаймын. Мына жері. Мына көш болады. Көрің? Да. Қаным? Да, уу. 100 мың. Болады чопы берасыз ма? Гүші жой, бұл? Су болады гүші. Болды. Ой, рахмет. Біздер мал гүшін алдық. Енді біздер тезірек кеттік. Жүйері күртік пісіруге. Қаладан онша ұзақ болмаған жердегі базарға бір мәрте баруың өзі сонша қызықлы уақиғалар болды. Не үшін мен базарларға баруды бүншелі жақсы көремен. Себебі бұл жерде әр бір қаланың жергілікті тағамларын һәм меймандостығын сезуі мүмкін. Маған Паркент базары ұнайды. Бұл жерде мен мазалы тағамларды жеймен деп ойламаған едім. Бұл жердің адамдары болса жүді ашық көңіл екен. Ал біздер болсақ базарлығымызды қылып болдық. Енді болса тауға қарай жол алдық. Біздер Кобальтте жүредік. Машинамыз шығалмаған үшін біздер қазір мына жерде Ниваға міндік. Себебі Хазрат Алиға көтеру үшін қар уақытында көп машиналар өте алмайды екен. Соның үшін Нивада баратырмыз. Адамдар қараң қандай жерлер. Ой. Енді қараң. Настоящий қар. Қазір біздер Құмышқанда Хазрат Али комплексіне зияратқа келдік. Бұл жерде ең белгілі Хазрат Али деген зияратлайтын жер бар. 1000 ступенька, 1000 лестница бар. Содан жоғарыға көтеріліп өтуіміз керек. Сонда зиярат қабыл қылынады деген бір айту бар.
кеттік көреміз. Ал зияратымызды үш жерден баслаймыз. 1000 ступенькамыз үш жерден басланады. Ешкім жоқ, біз өздеріміз толы қар, күш қуат, ал зияратымызға кеттік. Ана кунг-фу панданы көрдіңіз ба? Бір-екі лесінсі мініп, тоқтап шаршап болды, енді не қылдым деп қараса, соқыры 2 лесінсі мінген болады ғой. Мен почти сондай деймін. Қарды, оказывается, қиын екен, аяқ киім ауыр. Қар, астен мінім керек. Зияратымыз аңсат болашағы емес пе дедім. Енді зияраттың өзі сондай ғой. Су қандай сұлулық. Не деген сұлулық бұл жерлер, я? Құдайға шүкір, әне жетіп келдік. Тоға тұрын демалып алайын. Әне жетіп келдік біздер, жүрің бірге кіреміз. Ішінде құдық бар. Сол құдықтың бір историясы, тарихы өзгеше қызық. Сіздерге әмесін көрсетемін, айтып беремін, жүрін кеттік. Құдайға шүкір, жетіп келдік. Мына жерде де бір құдық бар. Азыр көреміз, үсімеді жаңағы ең основной құдығы өз ағамыз, бабамыз уақытында өз атын суғарған, атына су құдықтан су беретін болған деп легенда бар. Қазір бір суны... Бірінші мәрте құдықтан су алып көріп атпан. Андай су бар, қараң. Бірақ, адамлар бұл суын ішетін, ішпейтін білмеймін да, бірақ расын айтқанда таза емес. Майл, деп. Сілімна смотровая площадкаға қараң. Бұл жерде смотровая площадка да бар. Панорамны видно қараң. Классно здесь. Жолда біз Хазіреті Али мешітінде болдық. Мешіт өзінің шпалы суы менен белгілі екен. Һәм ол жерде адамлар отыру үшін да шараятлар бар. Қазір қыс айы болғаны үшін бұл жерде адамлар келмейді. Төберекте болса, Құраны Кәримнің тасқа ойылған аятлары бар екен. Келің, мен сіздерге мешіт хақында азғантай айтып берейін. Рауаyaтларға қарағанда бұл жерде қанлы ұрыс болған. Пайғамбардың әскерлері жеңіске еріскеннен кейін Хазіреті Али аспанға müracaat етіп, шүкірлік ету үшін дәрет етуімізге су керек деп өтініш еткен. Сонда оған Алла тарапынан бұйрық келіп, осы жерге қолыңды тегіз һәм тілегіңді айт делінген. Хазіреті Али қолын жерге тегізгеннен дархал бұлақ атылып шығады. Ол болса, кім бұл мұқаддес жерге келіп, шықын жүректен тілек тілесе, оның тілегі қабыл болады деп айтқан екен. Айтуларға қарағанда бұлақ үстінде өсіп тұрған шынар терегі айне Хазірет Али тарапынан егілген. Асырлар давамында ол кеңейіп, һәм көп тереклерге айланған. Ал енді видеоның текарғы бөліміне өтсек, айтпақшы, каналға ағза болуды ұмытпаң. Сіздер жүйері гүрттік таярлау үшін нелер кереген білесіз бе? Ошағымыз таяр. Енді отын жағамыз. Біздер отын неден қаладан алып келдік. Бұл жерде қасы тереклі көп екен. Әкемесек те болар екен. Сонда дұрық болмағасы деп алып келдік. Ал кеттік біздер. Отынды жағып алып, жылынып, оқыт пісіреміз. Енді біздер досичканы жуып алайық. Қазір гүшті жуып, гүш кесіп басылаймыз жүйері гүртікке. Біздер жаңа таза досичка алып едік. Су тап-таза екен. Бұл жердің адамлары үсерден су ішеді екен. Соң үшін біздерде арқайын продукттарымызды суда жусақ болады. Бізде бағана алған мол гүш, сом гүш. Жақсылап жуып, тап-таза су. Природный су, соң үшін есіртқымайды деп ойлаймын. Гүшті майдалап атырман, азғантай. Сүйегінен азғантай айырып, бірақ гүшіміз біраз көп, майлы жерлерім бар. Болды, гүшіміз таяр. Кеттік.
Сорпамыз енді қайнаған күтеміз. Күртігіміз басанды. Қолым қатып қалды, сумыздай. Ал помидор хамезаты кесіп болдық, енді қазір сорпаға саламыз. Рас айтқанда, қазір мен бірінші мәрте өмірімде жүгері күртік пісіремен, һәм бірінші жүгері күртігім именно таулық жерде қыста. Самый экстремальный условия менен, это так сол, мен өзім сондайман. Бірақ бізде бір затты ұмытыппыз, мен пиязлық істей алмаймын. Майлы пиязсыз жейміз, енді көреміз. Сорпа пісіргенде обязательно қоқымын алып тастаймыз. Шетелдерде көп жерде алмайды. Həmin мейвелерді салып тастаймыз. Бұлғап. Енді мені елестірмейсілер, бірінші мәрте пісіріп атпан. Көреміз. Енді дүз салуға да ұмытпаймыз. Дүзді болдық. Сорпаң дәмін жеп көрейік, және дүз көйіп кеткен болмасын. Менің бірінші сорпам мап-мазалы. Сіз обязательно жеп көріңіз керек. Вообще қимет тойдың жаңағы сорпасы болады ғой. Точно сондай. Менің бірінші сорпам. Мамам үйреткендейс. Ысы қайнаған соны астен құйып барасаң деді. Жаңағы жүгері ұнның үстіне. Бұл жүгереге елі бидай ұн салынбаған, сәл тұрып саламыз азғантайдан кейін. Бұл жүгері ұн нөкістен келген. Енді қайдам. Мам, надеюсь, дұрыс істеп жатырмын. Көреміз азыр құда қалесе. Жаңа ішіне бір майек салдым, сөйтіп азғантай подсолнечный масло құйдым. Енді азғантай қамырымыз ұқсағандай болды. Енді кеттік жүгері істейміз. Майды алып, қамырдың басына деп жағып, азғантай жүгері ұннан алып деп, домалақ етіп, бүгес домалақты басас, әне сілерге жүгері күртік. Расын айтсам, баста онша келіспей әтірет, акасы бидай ұнды азғантай салыппан, бидай ұнды көбірек салып, май қосып, нормальный болды. Енді отандасларым мені елестірмейс. Бірінші мәрте жүгері күртік істеп атпан, әмде бұндай условияларда мәрт жүрек керек бұндайға. Қатып қалдым, тонып қалдым, бірақ азыр тез жегім кеп тұр. Неге дегенде аш болдым, әмде сорпаның дәмі зор болды. Мен ойлаймын, өзімнің бірінші жүгері күртігім жаман емес. Көреміз. Әсте үйрен бара береме, құда қалесе. Ал енді сорпамызға қамырды салатпыз. Көреміз енді құда қалесе аманлық болсын айтыр. Дәмін жеп көрейік. Не болса да. Мен әр уақыт арман ететем сондай далада өзімнің бір қарақалпақ ауқатымды пісіріп, видеоға түсіріп, әмеге көрсетіп, менің бір арманым еді. Ал енді ол орыланды. Бірақ сіздерге қыста ауқат пісіруді тасвия етпеймен. Особенно қар көп жерде. Я бірде жақсап тайырланып келіңіз керек. Шөміш тәпір жөрес ба? Шөміш. Так, азыр шөмішпенен обязательно, ой, рахмет, обязательно бұны қамырды бұлғау керек. Себебі, вау, маған түрі жағып атыр. Окей. Вау, түрі маған жағып атыр. Қараң. Енді формасына қарамаң. Енді дым сондай сұлу емес, бірақ болады. Ал енді біздердің бірінші вау сұлу емес, бірақ мұхаббатпенен қылынған жүгері күртігіміз пісті. Әне, жүгері күртігімізден пісті. Кеттік, жүгері күртігімізді жейміз. Обожайте жүгері күртік. Сорпасы. Ал енді жүгері күртігіміз пісті. Ал жеп көреміз. Тұзы зор, дәмем жақсы. Сәл қалыңлау болған. Бірақ бірінші мәрте пісіргенге жаман емес. Мама, мне получилось. Мен ең жақсы көретін ауқатым жүгері күртік. Әмде жүгері күртіктің сорпасы. Ал енді біздер бүйерде жұмысымыз түйеді, ауқатымыздан пісіріп болдық.
не десем екен, бұл өзгеше бір зор опыт болды. Мен өзім ауқатымды вау, мощный шығады деп күтпедім. Неге дегенде бірінші мәрте пісірген опытым именно осындай природа болған қалетінем. Жүдән бақытлыман. Енді үйде, күнде тез арада дегенім жөргірді практика қылып істеуге енді ниет еттім өзіме. Ал енді біздер болса бұл жерден кетіп баратырмыз. Әлбетте ізімізден жинап кеттік. Сілерге де ілтимас. Егер природада сондай пикник я бір ауқат пісіретін болсаңыз, әлбетте ізлеріңізден жинап кеттің. Себебі біздер өзіміздің жерімізді, планета землямызды сыйлап, обязательно таза ұстауымыз керек. Рахмет сіздерге, кейінгі выпускта көрісуге. Бай-бай.